Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда мен Мирлан Алтынбек. Бүгін облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында 43 жастағы педофилдің ісі қаралды. Өгей қызын зорламақ болған күдіктіні судья кінәлі деп таныды. Кесілген жаза оның мүлкін тәркілеп 16 жылға бас бостандығынан айыру. Өгей қызын зорламақ болған ер адамның ісі бойынша тергеу амалдары 2 жылға созылған. 12 жастағы қыз баланы зорлауға әрекеттенген күдікті Мәртөк ауданы Родниковка ауылының 43 жастағы тұрғыны. Күдікті азаматтық некедегі әйелі жұмысқа кеткенде оның 12 жастағы қызын зорлауға бірнеше рет оқталған. Тергеу кезінде заттай айғақ ретінде алынған жасөспірімнің іш киімі күдіктінің кінәсін дәлелдеді. Бүгін ол сот үкімімен 16 жылға бас бостандығынан айырылды. Ақтөбе облысының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының үкімімен азамат Ахманбетов Амангелді Сағынұлы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 21-ші бабы 4-ші бөлігі бойынша кінәлі деп танылып, оған 16 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған болатын. Ол өзінің жазасын қатаң түрдегі түзеу колониясында өтейтін болады. Сонымен қатар бұл азамат балаларға және денсаулық сақтау және білім беру саласында лауазым атқару құқығынан айырылды. Облыстық мамандандырылған ауданаралық қылмыстық істер жөніндегі сотында ағайынды Есімовтердің ісі бойынша да үкім шықты. Өткен жылдың 90 айында қолға түскен үш ағайындыға аса ірі көлемде есірткі затын тасымалдап сақтады деген айып тағылған. Олардың мүліктері тәркіленіп, Есімовке, Ерлан Есімовке 11 жыл бас бостандығынан айыру жазасы, Б. Есімовке 7 жыл бас бостандығынан айыру жазасы, Мұрат Есімовке 10 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған болатын. Жазасының өтеу орны қатаң режимдегі түзеу колониясы болып белгіленді. Бүгінгі күні сот үкімі заңды күшінен жоқ және апелляциялық тәртіпте шағымдалуы мүмкін. Есімовтер Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297-ші бабы 3-ші бөлімі бойынша кінәлі деп танылды. Сот үкімі бойынша ағайындылар жазаларын қатаң тәртіптегі түзету мекемесінде өтейді. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Еуропа-Азия шекарасыз ынтымақтастық. Бүгін қоныс спорт сарайында 14-ші Қазақстан-Ресей халықаралық көрмесі ашылды. Жыл сайын екі ел кәсіпкерлері бас қосатын көрмеде биыл 160-тан астам кәсіпорынның өнімдері қойылды. Екі жақтан да көрмеге қатысушылар саны артқан. Қазір Ресей өңірлері мен Ақтөбенің арасында 300-ге жуық бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Алайда мамандардың айтуынша теңгенің құлдырауы ел кәсіпкерлерін біраз шығынға ұшыратқан. Жыл сайын екі ел кәсіпкерлері бас қосатын көрмеде биыл 160-тан астам кәсіпорын өнімдері қойылған. Биыл қатысушылар сан артқан. Елімізден Ақтөбеден өзге Астана, Алматы қалалары мен оңтүстік Қазақстан облысы қатарға қосылса, көрші елден Челябі, Самара қалаларының кәсіпкерлері өнімдерін әкелген. Биылғы көрмеде 160-ға жуық кәсіпорын қатысуда. Қазақстан және де Ресей Федерация жағынан барлығы да бұл көрмеге қатысып қана қоймай, өздерінің әрі қарай келісім шарттар жүргізу арқылы, келіссөздер жүргізу арқылы жұмыстарын және бизнестерін одан әрі кеңейтуге үлес қосуға келіп отыр. Қазақстан мен Ресей арасындағы экономикалық, ғылыми-техникалық, қоғамдық ынтымақтастықтарды нығайту 14-ші рет өткізіліп отырған халықаралық көрменің басты мақсаты. Шара шеңберінде Ақтөбе мен Орынбор облыстары арасындағы сауда-экономикалық қатынастарды нығайту, бірлескен бизнес жобаларды жүзеге асыру мәселелері талқыға түседі. Мамандардың айтуынша, төл теңгеміздің девальвацияға ұшырауынан кейін біраз шығынға батқан өңір кәсіпкерлеріне бұл көрме үлкен мүмкіндік береді. Экономикалық, әлемдік экономикалық жағдайға байланысты бәрімізге мәлім, қазақстандық теңге мен Ресей рублінің паритеті бұзылып, соның арқасында әрине Ресейдің тауарлары бағасына қарағанда біздің Қазақстанда Ақтөбеде шығарылатын тауарлардан бағасы жағынан төмендеу болып кетті. Соның әсерінен көптеген Ресейдің тауарлары біздің Ақтөбе облысына келіп, бұл Ақтөбедегі жергілікті өндірушілерге шамалы қиындық туғызды. Қазақстандық теңге мен Ресей рубль сомының паритеті қазірден өздеріңіз байқап отырсыздар, бұрынғы 1:5 қатынасқа көтеріліп жақындап келатыр. Бұл да болса әрине біздің жергілікті кәсіпкерлердің тауарының өндіруінің өте жақсы септігін тигізеді. Ал Орынбор облысының сауда өнеркәсіп палатасының президенті Олег Авдеев екі ел кәсіпкерлерінің арасындағы серіктестік байланыс қалыпты жағдайда дейді.
Это был, в принципе, шок для наших предпринимателей. Қазақстан тенгесінің құлдырауы сіздің кәсіпкерлерге әсер етсе, біз рубльдің құнсыздануынан зардап шектік. Рубльдің тенгеге шаққандағы бағамы өзгергенде қазақстандықтар бізге келіп, өнімдерді жаппай сатып алып жатты. Дегенмен, халық қазір басылды. Екі жақтың арасындағы серіктестік бұрынғы қалпына келе бастады. Көрмеге машина жасау, мұнай газ өнеркәсібі, энергия мен ресурсты үнемдеу, құрылыс индустриясына қатысты компаниялардың өнімдері қойылды. Медицина және білім саласы бойынша қызметтер де ұсынылды. Ресей мен Унгарымыздың арасында 300-ге жоқ бірлескен кәсіпорын жұмыс жасайды. Олардың біздің облысымыздың экономикасына берер зор. Төлтенгеміздің құлдырауымен Ресей рубльның артуына байланысты бизнес саласында жаңа жоспарлар құрылып, келісімшарттар жасалатын болады. Еуропа-Азия шекарасын ынтымақтастық 14-ші Қазақстан-Ресей халықаралық көрмесі 25-ші қыркүйекке дейін жалғасады. Көрме барысында Қазақстан мен Ресей туристік операторларының қарым-қатынастары мен Орынбор клиникаларының мүмкіншіліктері сондай-ақ екі елдің мал дәрігерлік қызметі мәселелерде тілге тиек болады. Ал халықаралық көрме келесі жылы Орынбор қаласында өтеді. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ертең мұсылмандар үшін ұлық мереке құрбан айт басталады. Осыған орай мал базарына өңіріміздің түкпір-түкпірінен мал сатушылар ағылды. Тоқтының бағасы 12 мыңнан басталса, қойдың ең қымбаты 25-30 мыңға дейін барады. Мал базарында мал сатып алушылардан гөрі сатушылар көп. Өңіріміздің Шалғай аудандарынан мал жеткізгендер сұраныс ертең өсет деген үмітте. Бүгіннен бастап халық алып отыр ғой қойларды. Құрбан айт деп алып кетіп атыр, белгілеп қойып кетіп атыр. Енді жылдағыдай өзіміздің сол адамдар келеді ғой, жылда алып жүрген адамдар бар. Солар келіп өздері алып атыр. Малдың бағасы жылдан биылға төмен ғой, былтырға қарағанда. Иә, ойдай төмен енді. Қазір тоқтылар деген 12, 14, 15 мың. Қойларың сол 17, 25 мыңның арасы. Редкі болады 35 мыңдарды сек. Қызылорда облысы Арал ауданының тұрғыны Қарлығаш Төлегенова қаламызға ұлына қонаққа келген. Құрбан айт мерекесін үзбей атап өтеді. Отбасының амандығы үшін құрбан шалады. Базардағы бағаға көңілі толатынын жеткізді. Бұрын табылмайтын еді, қазір бәрі сұрасаң айтыр, ақшаң болса бәрі табылып тұр. Бірақ енді шамалы арзан жақсы. Былтырға қарағанда биыл арзан. Былтырда келдім осындай базарға. Белді келіп тұрым. Құрбан айтты қашаннан бері сіз? Қазір біз деген неше жыл болды. Мен 75-ші жылы келіншек болып келдім ба, сонан бері құрбан айт. Қазір мінекей қай жыл? 15-ші жыл ма? Сонан бері жылына кезінде атамыз бар уақытта үлкен сиыр алып жетіге бөліп құрбан айт шалды. Біз енді ол атамыздың кеткесін бала шаға айлық қараймыз, заманға қараймыз, сонымен қой жылына бір қой соямыз. Ақжан Қажы Естібай қызды құрбандыққа шалар мал іздеп жүрген аз тұтынушының бірі. Бағаның айтарлықтай қымбат емес екеніне көз жеткізді. Баға жағы өте жақсы, тиімді. Осы жерде қызмет істеп атқан, мына ауыл шаруашылық саласындағы балалардың бәрі, енді осы жердегі азаматтар, жанұяларына ырыс берекемен қайтсын, көптен көп рахмет. Бұл жерде тиімді баға, өте тиімді. Елімізде тыныштық болып, әрқашанда жылдан жылға құрбан айттан құрбан айтқа жете берімізге Алла нәсіп етсін. Қасиетті құрбан айттағы тоқты қойға деген сұраныс өзге қалаларда да жоғары болғанмен, баға малдың салмағына қарай қалыпты. Қазтаг ақпараттық агенттігінің дерегінше Атырауда қой құны 18-30, Оралда 17-35, Шымкентте 20-25, Алматыда 25-35 мың теңге аралығында. Ал Астанада салмағы 30 келден асатын қойдың орташа бағасы 30 мың теңге көлемінде. Осы аптада еліміздің бас мүфтиі Ержан Қажы Малғажыұлы саудагерлерге құрбандыққа шалынар қой бағасын 30 мың теңгеден асырмау туралы ұсыныс жасаған болатын. Мейірлан Алтынбек, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Қаланың ең үздік бастауыш сынып мұғалім атағына екі ұстаз лайықты деп танылды. Олар нөмірі 13-ші мектептен Бақыт Нұр Мырзабекова және нөмірі 5-ші мектептен Светлана Чепурная. Үздік атанған ұстаздар енді байқаудың облыстық кезеңінде бақ сынайды. Бүгін нөмірі 51-ші гимназияда өткен шара жөнінде тілшіміз айтып береді.
Шамшырақ Махамбет нөмірі 45-ші орта мектептің мұғалімі. Ұстазық еткен ширек ғасырдың ішінде алдын әріп танымай келген жүздеген баланың сауатын ашты. Үш жылдан бері Ақжар екі елді мекендегі жаңа мектепте еңбек етеді. Қызметке тұрған кезде бірінші рет жетекшілігіне алған бүлдіршіндер қазір 3-ші сыныпта оқиды. 25 баланың 12-сі оқу озаты, 8-і екпінді. Менің қазіргі еңбек өтілім 25 жыл. Ол әр жылым маған өзгеше. Өткені әр жерде білім берген жерімде артында қалған шәкірттеріме мен өткені бағалымын. Менің шәкірттерім жоғары жерлерден көрініп келеді. Сондықтан менің әр ісім, әр күнгі сабағым баланың өміріне азық боларлықтай деп ойлаймын. Үздік бастауыш сынып мұғалімі байқауы ұстаздың қоғамдағы мәртебесін көтеру үшін керек дейді қалалық ғылыми әдістемелік орталықтың бөлім басшысы Жұлдыз Шалабаева. Білімнің сатысы бастауыш болып саналғандықтан бастауыш мұғаліміне көп жауапкершілік артылады. Бұл бастауыш класс мұғалімдері қалам ұстау білмейтін баланы, оқу жазу білмейтін баланы өмірге алғашқы қадамын, сатысын, кірпішін қалайтын маман болғандықтан енді бұл балаларға ең алдымен бастауыш класс мұғалімі анасының орнына ана болып, жанашыр болып келетіні өздеріңізге де мәлім. Педагогтар қазылар алқасының назарына шығармашылық жұмыстарын ұсынып бір сабақ өткізді. Ұстаздардың әсіресе күнделікті дәрістерінде жаңашыл әдістерді қолдануына аса мән берілді. Үздік деп танылған екі мұғалім байқаудың облыстық кезеңіне жолдама алды. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Тіл жанашырлары алғысқа ие. Бүгін мемлекеттік тіл ұлт бірлігінің басты факторы апталығы аясында мерекелік концерт ұйымдастырылды. Осы кеште тілді дамытуға үйретуге үлес қосқан 11 адам қала әкімінің алғыс хатын алды. Бұл залда отырған аға ұрпақтың қазақ тілін дамытуға қосқан үлесі зор. Олардың бірі оқушылар мен студенттерге, екіншісі өндіріс орындар мен түрлі мемлекеттік мекемедегі қызметкерлерге қазақ тілін үйретеді. Қалалық мәслихат депутаты Мұхамбет Қали Қаскеевтің айтуынша, әр қазақ өз ана тілін жетік біліп, салт-дәстүрін құрметтеуі қажет. Қазақ тілі өзінің орнын алды, конституция жазылды, басқа жаңағы тілді ренжітпей, но мынаны жаңағы қазақ тілін өзінің орнын алып келе жатыр. Мына тәрбие жас балалар қазір сөйлеу керек. 100% жас балалар сөйлеу керек қазақша. Соны ойлау керек. Сосын ұрпақтар сабақтастығы деп жатыр ғой. Біз міне ардагерлер ретінде соны айтып, үйретіп қастарда жүріп біз қазақша білуіміз керек. Абайды оқу керек ол үшін. Елімізде тұрып жатқан өзге ұлт өкілдері ана тілін еркін үйреніп жүр. Олар үшін арнайы жексенбілік мектептер жұмыс істейді. Мерекелік концертке келген қала әкімінің орынбасары Айгүл Арынғазиеваның айтуынша, әлемдік дағдарыста тіл үйренуге кедергі келтірмек емес. Қазақстан дүниежүзілік шарлаған қаржы экономикалық дағдарысқа қарамастан елімізді мекендейтін этностардың тілі мен мәдениеттерін дамытуға, балалардың өз ана тілдерінде білім алуларына жағдай жасап отырған бірден бір мемлекет. Бұл әлемдік тәжірибеде өте сирек кездесетін құбылыс. Мұндай мемлекеттер жоқтың қасында. Ел бірлігін еселейтін бұл құндылықтар отаншылдық сезімін орнықтырады. Сонда тәуелсіздігіміз мәңгі, ұлтымыз ырысты болары сөзсіз. Ән мен биге толы мемлекеттік тіл ұлт бірлігінің басты факторы атты мерекелік концерт соңында тіл жанашырлары қала әкімінің алғыс хатын алды. Оларға ақшалай сыйлық берілді. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік. Тәжік ауған шекарасындағы әскери қақтығыстарға қатысқан ардагерлер еліміздің батыс аймағын аралап жүр. Орал, Ақтөбе, Атырау, Ақтау бағытын қамтитын автошеру жеңістің 70 жылдығына арналған. Шерушілер бүгін қаламыздағы Даңқ мемориалына ат басын тіреп, мәңгілік алау ескерткішіне гүл қойды. Автошеру делегациясының құрамында 1992-2001 жылдар аралығында Тәжік ауған шекарасындағы жауынгерлік қимылдар мен әскери қақтығыстарға қатысқан 8 сарбаз бар. Қыркүйектің 21-де Оралдан шыққан шерушілер жол бойы елді мекендерге соғып, соғыс ардагерлеріне құрмет көрсетіп, мектеп оқушыларымен кездесіп жүр. Біздің Ақтөбе облысы бойынша осы Шалқар қаласынан бастап алдық. 21 күні Шалқар ауданы әкімінің қатысуымен одан бері қарай Қандығашта Мұғалжардан әкім қатысуымен сондай әскери патриоттық тәрбиелік маңызы бар осындай іс-шараларды ұйымдастырып бүгін міне кеше Алға қаласында болдық және бүгін міне Ақтөбеге келіп отырмыз. Бүгін автошеру біздің қалаға келіп тоқтады. Даңқ мемориалына ат басын тіреп, мәңгілік алау ескерткішіне гүл қойды. Ұлы Отан соғысында қаза тапқан жауынгерлердің рухына тағзым етті.
Жолошлар әрі-қарай Әли ауылына барады, одан соң Атырау, Ақтау қалаларына жол тартады. Атырауда тәжігі ауған шекарасындағы әскери қақтығыстарда қаза тапқан жауынгерлердің құрметіне ескерткі шашылған. Ал Ақтауда Қайсар әскери патриоттық орталығы құрылды. Жеңістің 70 жылдығына арналған шеру 48-тің 28-інде мәресіне жетеді. Гүлвер Үсейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Редакциямызға келіп түскен басты ақпараттар осындай. Амандықта көріскенше.